Қиратылған қоршаудың салдарынан өндіріс тоқтап қалды. Мұқанов көшесінде арнайы техника балмұздақ шығаратын зауыт пен жаңа құрылыс арасындағы қоршауды бұзып жаншып құлатқан. Құрылыс компаниясының бұл қылығына не түрткі болды? Екі тарапты тыңдап қайтқан тілші тарқатады. Бейне түсірілімде болып жатқанның барлығын балмұздақ зауытының наразылық танытқан қызметкерлері түсіріп жатыр. Олар терезелерден көрші орналасқан құрылыс басында заңсыз әрекетті байқаған. Арнайы техника бетон қоршауды құлатып қана қоймай, оны жаншып өгіндіге айналдырған. Орын алған бассыздықтан кабель желілері зақымдалып, тек полиция шақырғаннан кейін ғана барлық жұмыстар тоқтатылды. Алайда қоршаудың үш бөлігі енді қалпына келтірілмейді. Құрылыс салушылар қазіргі уақытта жұмыстарды жалғастыруда. Оларды ешкім тоқтатқан жоқ. Қоршаулардың маңын қазу жалғасуда. Полицияны шақыртып, сенімге арыз бердік. Учаскелік полиция келді. Зауыт мұндай өзін-өзі басқару түрі құқықтық мемлекетте болуы мүмкін екеніне сене алмайды. Бастапқыдан құрылыс салушы компанияға көптеген шағымдар болды. Олар ағаштарды қиратып, коммуникацияларға кіруге кедергі келтірді. Содан кейін олар тамақ өндірісіне рұқсат етілмеген жақын жерде екі көп қабатты ғимарат салатындықтары белгілі болды. Және бір қызығы, бұл жерде 200 метр қашықтық нормасы сақталмаған. Осы жерде 98-ден бері жұмыс істеп отырмын. 98-ден бері мына забордың бәрі де өзімізде болған сияқты. Жер де бәрі де. Оны ешкім Шкегенде бу осы вакытка дейин ишким бизден калай айтсам спорлашкан жок. Несин забор тулат ишким ишим айткан жок бизге. Бүгүндөн баштап бузулду. Не үчүн бузулду? Не бузулду? Строительный компания оң иштеген айткан жок. Бузуп татсат да алып бүкүл забор сындырып тастап, ар кайсы бу мәчесин өзү ар кайсы өздөр жумуш деп атыр. Мердигер окуя орнунан табылып, жагдайга катышты түшүнүктөмө берди. Конфликта ранее не было, мы неоднократно. Кәсіпорынмен арамызда түсініспеушілік болмады. Жұмыстар туралы алдын ала бірнеше рет хабарланды. Ескі қоршаулар алынып, орнына жанасы болады. Қоршау біздің аумаққа тиесілі. Тиісті құжаттар бар. Алаңдауға себеп жоқ. Белгілі болғандай, олар жерді сатып алған және құжаттарға сәйкес зауыт қоршауы олардың аумағында орналасқан. Жоспарланған тұраққа кіруді қамтамасыз ету үшін бірнеше сантиметр аумақ қажет болған. Зауыт басшылығы қоршау дұрыс тұрғандығын айтып сендіреді. Бізде бұл жерге қатысты құжаттар бар. Құрылыс салушылар бізге ешқандай рұқсат қағаздарын көрсетпеді. Қоршаулар өз орнында тұр. Қазіргі таңда кәсіпорынның жұмысы уақытша тоқтатылды. Осы себепті компания басшылығы жұмысшыларды үйлеріне жіберуге мәжбүр болды. Жер қатынастары бөлімі аталған аумақ кімнің жері және кімнің айтқаны дұрыс екендігі туралы түсінік берген жоқ. Кәсіпорын директорына тексеруді ашу үшін мемлекеттік органға өтініш беруді ұсынды. Жалпы құрылыс салушы компания мен кәсіпкердің арасындағы қарым-қатынас сот арқылы азаматтық құқықтық тұрғыда қаралуы қажет екенін түсіндірді. Өз мәселесін шешу мақсатында мұндай қасақана әрекетке барудың қаншалықты заңды болғандығы түсініксіз күйде қалды. Нәтижесінде дуалды қоршау жойылды. Арман Қазбекұлы, Миржан Жұмамұратов, Наталья Заяц, 5-ші арна.